Енді облыста жоспарланған кез келген мәдени танымдық шараны сайттан білуге болады. VisitWest деп аталатын бұл жоба қаңтар айынан бастап іске қосылмақ. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Игорь Стексовтың төрағалығымен өткен кеңесте айтылды. Өңірдің туристік әлеуетін тартымды ету үшін тағы не істеу керек? Тілші толықтырады. Жиында бастамас бұрын Игорь Стексов өңір туризмін өркендету жолында тер төккен бірқатар қызметкерге министрліктің арнайы марапатын табыс етті. Бұл күні еңбегі еленгендердің бірі Виктор Фомин. Оның айтуынша, балалар туризмін дамытуда облыс көшілгері. Еліміздегі 38 орталықтың 14-ті біздің өңірде орналасқан. Қазір мұнда 90 мыңнан астам көгерім тынығып танымын кеңейтіп жүр. Детский туризм даст толчок для балалар туризмін дамыту жөнінен біздің облыс алдыңғы орында. Жылдың әр мезгілінде жеткіншектер өз уақытын тиімді әрі қызықты өткізе алады. Әсіресе өлкенің тарихын танып білу бағытындағы жұмыстарымыз жүйелі. Мәселен, менің отаным Қазақстан, Жайық Орал экспедициясы. Енді марафон өткізу туралы ұсыныс тастадық. Салтанатты рәсімнен соң жұмыс тобы бірден іске көшті. Жиында негізінен батыс аймақта шетелдіктер үшін тартымды етудің жолдары талқыланды. Басқарма басшысының айтуынша, бұл мәселені шешуге орайлы сәт туып тұр. Қараша айына жоспарланған қос кездесу Қазақстан мен Ресейдің туристік әлеуетін жаңа сатыға көтермек. Кездесуде екі мәселе қаралмақ. Біріншісі, туристік автобустардың екі ел арасында кедергісіз қатынауы. Ал екінші мәселе – туристік кластерлер. Біздің өңірден Бөкей Ордасы ауданы, батыс қақпасы кластеріне еніп отыр. Бұл біз үшін зор мүмкіндік, яғни туристік саланы өркендетіп, инфрақұрылымды дамыту үшін мемлекеттен қолдау болады деген сөз. Сонымен қатар басқарма басшысы жоспарланған мәдени танымдық шаралар туралы толыққанды ақпарат беретін сайттың болғаны дұрыс дейді. VisitWest аталатын бұл жоба бүгінде қолға алынған. Қаңтар айынан бастап алғашқы қаржы да құйылмақ. Идея хорошая, реализация с января финансирована. Бұл теңдес жоқ жоба. Алғашылардың бірі болып, жүзеге асырмақшымыз. Мұнда қаламызда өтетін мерекелік шаралар, концерттік бағдарлама мен айтулы даталар белгіленеді. Қала тұрғындары мен қонақтар үшін өте тиімді болмақ. Біздерде мынадай бар, мынадай бар деп Сұлтан Махмұтша шетелдіктерге көрсетер тарихи жәдігерлер саны өңірімізде жетіп артылады. Хан ордасын айтпағанда Қазақстанның киелі орындары қатарына Жайық қалашығы мен Алашорда орталығы Шымпит ауылы енді. Тағы үш нысан комиссия талқысында. Туризм көзін тапқанға көл көсір табыса келеді. Мұны да бизнестің бір тармағы деп қараған жөн дейді облыс әкімінің орынбасары. Еліміздің аумағына сирек кездесетін құс жылына бір рет ұшып келіп уақытша ұя салады екен қысқа мерзімге. Ал осыны дәл сол өңір тиімді пайдаланып отыр. Мейлінше жарнама жасап жариялайды. Құсты көру үшін өзге өңірлерді айтпағанда шетелден де фотографтар келетін көрінеді. Жиында сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресудің пәрменділігін арттыру жайы да сөз болды. Назерке Тоғжан, Рустем Ишанов, Эльдар Аюпов, Қазақстан, Урал.